Танымал сәнгерлер әлемдік сән сахнасын бағындырмақшы. Миланда өткен сән апталығынан келген қазақстандық сәнгерлер қуанышты жаңалықтармен бөлісті. Жүктелген міндет пен артылған үміт ақталды ма? Толығырақ әріптесімнің сюжетінен біле аласыздар. Миланда өткен сән көрмесінде қазақстандық дизайнерлер де бой көрсетті. Отандық 5 бренд өздерінің қазақ елі топтамасын ұсынды. Естеріңізге сала кетейік, Милан сән аптасы ақпан айында өткен болатын. Жағымды жаңалықтар мен көз тартарлық оқиғалар. Бұл сәнгерлер мен сәнғойлардың ұстанымы. Отандық сәнгерлер қатысқан көрмеге атышулы сәнгерлер де ат басын тіреген көрінеді. Шынымды айтсам, мен қатты толқыдым. Менің брендімнен бөлек 4 бренд мұндай үлкен шараға алғаш рет қатысуда. Ол жерде мықты бәсекелестік бар, барлығы жақсы өтті дей аламын. Бізге әлемнің түрлі дүкендерінен тапсырыстар түскендігі қуантады. Біздің отбасылық ательеміз үшін бұл үлкен шешім. Ателье атауынан бренд атауына өтуіміз де айтарлықтай жетістік. Өзіміз де бұл шешімге іштей дайын едік. Көрмеге қатысқан отандық сауда белгілері тәжірибе алмасып қайтты. Жоғары деңгейдегі сапасымен көзге түскен отандық бренд үлгілері Миланда өткен сән көрмесінің іріктеуінен кедергісіз өткен. Аталмыш көрмеге қатысушылардың қатарында жеңіл өнеркәсіптің 20 мыңға жуық өкілдері, мультибрендті дүкендер, өндірушілер, инвесторлар мен маркетологтар бар. Көрмеге қатысушыларға қандай талап қойылды? Во-первых, дизайнер должен. Ең бастысы сәнгердің шетелдік нарықта жұмыс істеуге ынтасы. Топтама жасаудағы мақсатымыз экспорттауға татымды өнім жасау, бренд инкубаторға қатысуға қаражат керек. Қаржылық кедергілерге мойынсынбауыңыз қажет. Сәнгердің дарынына шетел нарығына ұсына алатын тың жаңалығына да қараймыз. Отандық сәнгерлер мен өндірушілердің өнімі қолдау тапса, Қазақстанда жасалған деген жазуы бар киім-кешектер дүкен сөрелерінде көбейетіндігі сөзсіз. Алыс жақын шетелдік шоурумдарда ұлттық брендтерді танытып жүрген сәнгерлерге толассыз шабыт тілейміз. Ұлттық құндылығымызды алып ғаламдық трендпен сабақтастыру қажет. Ұлыс күні киілетін шапандарды әлемдік трендтердің талаптарына сай ойластыру. Дәл осы кезде әлем бойынша сұранысқа ие өнім алуға болады. Дизайн өнерінің жүйелі түрде дами алмауының себебін білім ошақтарынан іздегеніміз жөн. Білім ордаларымен қоса түрлі курстар ашылып, мастер-класстар өткізіліп тұратыны да белгілі. Алайда тәлім алушылардың біліктілігі шетелдегі алпауыт білім жүйесімен бәсекеге түсе ала ма? Біз алғашқы қадамымызды жасадық, ауыз толтырып айтарлық жетістіктеріміз де бар. Олар жайлы айту әзірге ерте. Мысалы, жергілікті нарықтың 3% ғана отандық өнімдерден тұрады. Көп еңбектену қажет. Заманауи сән үлгілерін жасауда брендке сай өнім дайындау, оны тұтынушыға қолжетімді ету басты қағидалар.